Азан кизет ислам агарту порталы ұсынады. Ауызу биллахи мина шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ва салату ва саламу аля расулина Мухаммаду ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті бауырлар, құрметті жамағат. Аллах тағала нәсіп қылса, біз сіздермен бүгін фиқ дәрісін бастайтын боламыз иншалла. Жалпы фиқ ол ислам құқықтануы. Исламда ақида ғылымы, имани, сенім, наным тұрғысын зерттесе, шариғатта ақлақ және сопылық ол адамның рухани тәрбие жағын зерттесе, фиқ ғылымы шариғаттың практикалық бөлігін зерттейді. Яғни адамнан шариғат амал тұрғысынан талап еткен бөлігін осы фиқ ғылымы зерттейтін болады. Аллах тағала Құран кәрімде айтқандай, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Мен жындар мен адамдарды өзімнен басқаға құлшылық қылуларынан басқа мақсатта жаратқан емеспін дейді. Сол себепті біз құлшылық бөлігін осы фиқ зерттейтін болғандықтан біз қарапайым намазды қалай оқу керектігін біз ақылмен танып біле алмаймыз. Және де ол намазға дәрет алу үшін судың жарамды ма, жарамсыз ба? Және жейтін тамағымыз дұрыс па, дұрыс емес пе? Киген киіміміз ол киюге рұқсат етіле ме? Қандай түрлері рұқсат етіледі, қандай түрлері рұқсат етілмейді? Оның барлығы біз ақылмен танып біле алмаймыз. Бұны тек қана осы фиқ ғылымын зерттеу арқылы ғана үйрене алады екенбіз. Бұның маңыздылығы жайлы Аллах тағала Құран кәрімде және де хадистерде көптеген риваяттар келтірген. Аллах тағала Құран кәрімде Тәубе сүресінде айтады: «Уама кәнәл мұминуна лиянфиру кәфа». Барлық мұминдер бірдей жорыққа аттанып кетулері дұрыс емес және шарт емес. «Уама фалаула нафару мин кулли фирқатин минхум таифатун лиятафаққаху фид-дини ва лиюнзиру қаумахум иза раджау илейхим лаъаллахум йахзарун». Олардың бір тобы жорық аттанса, екінші тобы қалып, өз өлкелерінде қалып, дінді терең зерттеулері керек. Және олар келген кезде жүректері кішкене қатайып, қатыгездікпен келген кезде оларды уағыздау үшін және діндерін толықтырып, ары қарай үйрету үшін дейді. Және Аллах тағала Бақара сүресінде «Юктил хикмата мен яша». Аллах тағала кімге қаласа даналықты береді. «Уама юктил хикмата фақад утия хайран кәсиран». Енді кімге ол даналық берілсе, онда оған көптеген жақсылықтар берілді дейді Аллах тағала. Осы аятқа байланысты Ибн Аббас радиаллаху анхума және шәкірті Муджахидтің кейбір риуаяттары бойынша осы аяттағы даналық ол фиқ ғылымы деп келтірген екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямда өз сөзінде «Мән юридиллаху бихи хайран юфаққиху фид-дин». Кімде кімге Аллах тағала жақсылық қаласа, онда оған дінде терең түсініп береді. Яғни фиқ ғылымын терең білуге мүмкіншілік береді. Сол секілді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тағы бір сөзінде «Хиярукум фил джахилия, хиярукум фил ислами иза фақуху». Бұл хадис үлкен ұзын хадис. Пайғамбарымыздан сахабалар келіп сұрайды: «Я Алланың елшісі, адамдардың ең жақсысы кім?» деген. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям адамдардың ең жақсысы ол Юсуф деп айтқан. Өйткені оның өзі пайғамбар, және оның әкесі пайғамбар, және атасы пайғамбар. Оның атасы Аллах тағаланың досы Ибрахим деген. Жоқ, біз ол тұрғын сұрап тұрған жоқ біз дейді. Біздің арамызда ең жақсы кім дегенде осылай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жауап берген: «Хиярукум фил джахилия, хиярукум фил ислами иза фақуху». Сендердің надандық мына джахилият дәуірінде жақсы болғандарың ислам келгеннен кейін, мұсылман болғаннан кейін де сол адамдар жақсы болады, егер фақуху, яғни дұрыс түсінігі, терең түсінігі болса. Фақуху сөзі осы фиқ сөзінен шыққан. Фиқты, яғни жақсылап білсе дегенде мағынаға саяды әрине. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: «Мә абадаллаха би шайин афзала мин фиқхин фид-дин». Фиқты, діндегі фиқты жақсы білмейінше Аллах тағалаға әдемі жақсылап кемеліне жеткізіп адам құлшылық жасай алмайды дейді. Дінде фиқты жақсы білмейінше
Адам баласы Аллах тағалаға әдемі, жақсы, абзал түрде құлшылық жасай алмайды. وَلَفَقِيْهُنْ وَاحِدٌ أَشَدُّ عَلَى الشَّيْطَانِ مِنْ أَلْفِ عَابِدٍ. Бір дінді жақсы білетін, осы фиқ ғылымының ғалымы, фақих, шайтанға қарсы мың құлшылық, қарапайым мың құлшылық жасаушы мұсылмандардан артық деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Мұминдердің әміршісі болған Омар радиаллаху анхуге Шам өлкесінен бір кісі келеді. Сонда ол кісіге Омар: «Мә ақтамәк», сені бұл жерге не алып келді деп айтады. Сонда ол кісі: «Қадимту ли атааллама ат-ташаһуд», ташаһудты үйрену үшін келдім дейді. Сонша жерден келген ол кісі ташаһудты, намаздағы ташаһудты үйрену үшін келген екен. Сонда Омар радиаллаху анху сақалы суылғанғанша жылап: «Валлахи, Алла мен ант етейін, инни ла арджу мин аллахи алла юаззибака абадан», шын көңілмен сені Аллах тағала ешқашан азаптамауды тілеймін деген екен. Өйткені бұл ғылым жаңағы намазды қалай дұрыс оқылу керек екенін зерттейтін ғылым. Сол секілді Омардың айтқан сөзінен бұл ғылымның өте маңызды екенін байқаймыз. Құрметті бауырлар, құрметті жамағат, біз бұл фиқ ғылымын «Әл-фиқхул ханафи уа әдиллатуху», «Ханафи фиқы және оның дәлелдері» деген кітаптан үйренетін боламыз. Оның авторы Асхат ибн Мухаммад Саид Мухаммад Ас-Сауғурджи ад-Димашқи. Ол кісі 1942 жылы Дамас қаласында салихалы отбасында дүниеге келген кісі. Ол мектеп қабырғасында оқып жүріп, Дамастегі үлкен ғалымдардан сабақ алған. Ол кісі Мәдинамен көбінесе Дамастың екі қаланың ортасында сапар шегіп, сол жердегі ғалымдардан сабақ үйреніп және мешіттерде көптеген дәрістерді берген. 1982 жылы ол Мәдина қаласына барған кезінде Құран жаттататын медреселерде сабақ үйреткен және сол жердегі үлкен қари ғалымдардан ижазалар, яғни Құраннан ғылымдарынан сабақ алған. Сөйтіп 90 жылдары ол кісі Дамас қаласына қайта келеді. Сол жерде мешіттерде, бірнеше мешіттерде сабақ үйретеді. Және бұл кісі содан біраз уақыттан кейін қайтадан Мәдина қаласына сапар шегеді. Сол жерде 2015 жылы Алланың қалауымен дүние салады. Осы ғалымның «Фиқхул ханафи уа адиллатуху», «Ханафи фиқы және оның дәлелдері» деген кітаптан иншаалла бастайтын боламыз. Аллах тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.